Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін бізде қазақ әдебиеті сабағы 8 сынып. Сабағымыздың тақырыбы Дулат Исабековтің «Әпке» драмасы. Бізге берілген оқу мақсаты әдеби шығарманың жанрына байланысты сюжеттік желілерін эпилог-прологтарда анықтау. Сабақ соңында күтілетін нәтиже әдеби шығарманың жанрына байланысты сюжеттік желілерін эпилог-прологтарда анықтайды. Ең алдымен Дулат Исабековтың кім екенімен танысып алсақ. Дулат Исабеков Ленин жолы ауылы Арыс ауданы, яғни оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. Ол жазушы, драматург, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының иегері. Дулат Исабеков 1942 жылы желтоқсанның 20 күні Арыс ауданындағы Ленин жолы ауылында туған. Шыққан руы Қоңырат. Мектепті бітірген соң Ташкенттегі институтқа 2 рет тапсырып түсе алмаған. 1966 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетін бітірген. 1967-68 жылдары Қазақстан Республикасы телевизия және радио хабарын тарату жөніндегі мемлекеттік комитетте аға редактор болып жұмыс атқарады. 1968-70 жылдары Қазақ Совет энциклопедиясы бас редакциясында аға ғылыми редактор. 1971-76 жылдары Жұлдыз журналында бөлім меңгерушісі. 1976-80 жылдары Жалын баспасында редакция меңгерушісі. 1980-88 жылдары Қазақстан Республикасы Мәдениет министр репертуарлық редакция коллегияның бас редакторы. 1988-97 жылы Қазақ теледидарының бас редакторы, жазушы баспасының директоры, Қазақстан жазушылар одағының хатшысы. 1997 жылы Қазақстан Республикасы Мәдениеттану ғылым зерттеу институтының директоры болып қызмет атқарады. Дулат Исабековтың шығармашылығы. Алғашқы әңгімесі «Жолда замандастар» атты жинақта 1963 жылы жарияланды. Бекет, Ащы бал, Мазасыз күндер, Қара шаңырақ, Тіршілік повестер мен әңгімелер жинақтары, Қарғын романы басылды. Таңдаулы повестер 2.20 деген атпен жарық көрді. Бір қатар шығармалар орыс тіліне аударылып, Полин, Отчий дом, Смятение деген атпен басылды. Жекелеген туындылар венгр, неміс, поляк, чех тілдеріне жарияланды. Исабектің редакторын қабылдау күндері, Әпке, Ертеңгі күту, Мұрагерлер, Алыстан келген, Ананас, Кішкентай ауыл пьесалары республика облыс театры сахналарында қойылды. Таңдаулы пьесалар Жеті желкен 1987 жылы жарық көрді. Жекелеген туындылары бойынша Гаухар тас, Дермене көркем фильмдері түсірілді. Мұрагер пьесасы үшін оған Қазақстан жазушылар одағына Мұхтар Әуезов атындағы сыйлығы берілді. Дулат Исабековтың марапаттары. Қазақстан жазушылар одағындағы Мұхтар Әуезов атындағы сыйлықтың лауреаты, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, халықаралық пен клубының сыйлығының лауреаты, платиналы Тарлан сыйлығының лауреаты болды. Әдебиет теориясы. Драмалық туындылар. Драмалық туындылар көркем шығарманың бір түрі. Драма сахнада ойналатын, диалогке құрылған көркем шығарманың түрі. Әдеби жанры. Драмалық туындыларға пьеса, комедия, трагедия жатады. Драмалық туындылар, яғни пьесалар театр сахнасына қоюға арнап жазылады. Комедия драмалық жанрдың негізгі бір түрі. Өмірдегі келеңсіз, жағымсыз құбылыстарды күлкілі етіп бейнелейтін сахналық шығарма. Пьеса театрда көрсетуге арналған драмалық шығарма. Трагедия соңы қайғылы оқиға мен шешім табатын драмалық шығарма. Драмалық туынды құрылысындағы ерекшелік те оның кейіпкерлерінің диалогы мен монологына құрылуы. Диалогте, монологте пьесадағы тартысқа қатысушы адамдардың алуан мінезін, көзқарас мақсатын айқындайтын болу керек. Қысқа түсіндірме түрінде келетін автор сөзі ремарка деп аталады. Пьесаның тағы бір ерекшелігі оқиғаны тартысты сахналық қойылым барысында актерлердің ойын арқылы көрерменнің көз алдында дәл қазір осы сәтте өтіп жатқандай етіп танытуы. Драмалық шығармалардағы коллизиция деген ұғым бар. Коллизиция дегеніміз тағдырдың құрбандықты талап етуі. Әпке драмасында Қамажай бауырларының қамы үшін жеке басының бақытынан бас тартады. Жар сүю махаббат сезімін құрбан етеді. Яғни бізге берілген Дулат Исабековтың «Әпке»
өзге драмасы 2 бөлімнен тұрады. Дулат Исабеков бұл драманы 1977 жылы жазған сахналық қойылымға арналған шығарма болып табылады. Бұл туынды драма болғандықтан кейіпкерлердің сөйлеген сөздері мен іс-қимылдары интонация мен сезімге толы болып табылады. Басты кейіпкер Қамажай алдына шыққан қиыншылықтарды көтере білген, бауырларына қамқор жан туралы айтылады. Драмада Қамажайдың өмірге құштар жан екенін байқаймыз. Ата-анасынан жас айырылған ол өз өмірін тек бауырларына арнаймын деп жеке өмірі жайлы ойлауды қояды. Оны Қабен атты жігітке Қабен ол қиын сияқты бауырларымды қиып тастай алмаймын. Олар әлі мен үшін бала, өздігінен өмір сүретініне күмәнім бар деп ұсынысына кері жауап қайтарғанынан білеміз. Драмада ремаркалар тобының аздығы бірден көзге түседі. Сондықтан шығарма шиеленісті түрде жазылған әрі терең философиялық мағынаға ие, көп адамның сұранысын тудыратын шығарма. Бізге берілген тапсырма: автор шығарма пролог ретінде оқырманға қандай ой салғысы келді, яғни Қабеннің дауысы. Мен сені 3 күн бойы күттім. Адамды осылай қорлауға бола ма? Балалар оянып кетеді деп телефон соқтырмайтын өзің, сондықтан бір парақ қағаз жазып отырмын. Қымбаттым-ау, күттірудің де шыдамның да шегі болады ғой. Неге келмейсің? Мені ұнатпайтын болсаң, күндіз телефонмен сөйлескенде оныңды ашып айт. Кісіні әуре сарсаңға салып қойғаның не? Бүгін тағы да күтемін. Екеуміздің әуелгі келіскен жерде. Өтінемін, жүздесіп кет. Бүгін сөз жоқ, келгейсің. Өтінемін, асыға күтемін, соңғы рет. Қамажай. Бір алапат сезім кіріп кеудеме, жұлқынғанда айта алмадым деп неге? Өмір деген жалғыз сенің үйің бе? Халат тастап далаға жүр кейінде, деді маған ыдыс жуып жатқанда. Ән естілді көктем жеткен жақтан ба? Дала кезген самал болып кеттім мен, оралдым ба баяғы бір шақтарға? Толқын болып тулап шықтым далаға. Яғни тапсырма: автор шығармадағы прологта қандай ой салғысы келді? Өзіңізді текстеріңіз. Пролог: көркем шығарманың оқиға мазмұны мен мәнін оқырманға таныстыратын кіріспе бөлім. Ол шығарма идеясын дұрыс түсіндіру. Мұнда автор Қабен мен Қамажайдың монологы арқылы оқырманға түйінді ой тастайды. Қамажайдың алдына 2 таңдау қояды: не бауырлары, не сүйіктісі. Шығарманың пролог оқырманды еріксіз қызықтырып, басты кейіпкер Қамажайдың таңдауын білгенше асықтырады. Келесі тапсырма, яғни екінші тапсырма: осы эпилог сөздерді сіздерге қандай ой тастап тұр? Шығарма түйініндегі негізгі айтар ой не деп ойлайсыздар? Үйде той, ұзын үстел лық толы, қарсы беттегі қабырғада ана портреті, оның астында 60 жас деген жазу көрініп тұрды. Көрші әйел кіреді, қолындағы гүлін үстел үстіндегі вазаға қояды. Қамажай: олар әлі жоқ, қайтеміз, тойды өзіміз өткіземіз бе? Деді. Бүгін көңілденетін күн еді, әлі ән салатын күн еді, амал бар ма? Әйел: ойбай-ау, саған не болған? Қазір бәрі жиналады. Қамажай: өзіміз-ақ өткіземіз, өзіміз-ақ, олардың қолдары тимейді, өзіміз-ақ. Өзіңді текстер. Эпилог көркем шығарманы қорытындылап, негізгі оқиға желісіне бөлек тұрса да, авторлық идеяны толықтыра түсіп, шығарманың басты кейіпкерлері жайында қысқаша мәлімет береді. Олардың кейінгі іс-әрекеттерінің жалғасын көрсетеді. Бұл шығармадағы эпилог: бұл күн Қамажайдың отбасы үшін қуанышты күн еді. Қамажай осы мерекеге барлық отбасының басын қосылғанын қалады. Әйтсе де үзіндіде оқып көргеніміздей, барлық нәрсе біз күткендей бола бермейді. Шығарманың негізгі түйіні де бауырларын бақытты етсем деген әпкенің тілегі мен өз бақытын құрбан етуін көрсету үшін шығарма соңында жалғыз қалған Қамажай бейнесі арқылы басқаларға ой салу. Кері байланыс тапсырмасы: менің әпкем. Эссе жазу. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.